Бір айға созылған Арай 2016 жас эстрада әншілері мен іс-шара жүргізушілерінің байқауы өз мәресіне жетті. Қазылар алқасы 300-ге жуық үміткердің ішінен жүйріктер мен дүлдүлдерді анықтады. Бір-бірімен бақталасып өнер додасында сынға түскен бұл жас таланттылар үшін жауапты күндер артта қалды. Ендігі мақсат тек жеңіс тұғырынан көріну. Соңғы сәтті тағатсыздана күткен үміткерлерді қолдауға ата-ана мен ұстаздар дос-жаран толық жиналған. Ал ұйымдастырушылар болса, жүлдегерлерге арналған дипломдарды дайындап әлек. Бірінен соң бірі сахнаға шығып, арнайы жүлдемен көрермен көзайымына ие болған жеңімпаздар ақшалай сыйлыққа ие болды. Ең жас әнші мен Арай Аруы атағын иемденгендер де бар. Шешен сөздің шебері атанғанда да қазылардың назарында болды. Патриоттық әнді үздік орындап, елге танымал жұлдыздардың ізін басқандар да марапаттан құр қалмады. Жанар Дугалованың репертуарынан Жанар Дугалованың әні ізін көрем. Менің дауыс мүмкіншілігімді көрсетуге лайықты ән деп қаладым. Бір жағынан қазақта айтады ғой, ізін басқан деп. Жанар Дугалованы өзімді алдыма қойып, ізін басып, сол кісінің жолын берсін деген ниетпен. Жеңістен әркімнің де таласы бар ғой. Бәйгеге түскен екен жеңістен әрін үмітті боламыз, бірақ білмеймін, өте қуаныштымын. Жарыс өте жақсы, тартысты болды. Қарсыластар өте белсенді, дайындығы әрине жақсы. Басында қорқыныш болды әрине, бірақ берілмеуге тырыстым. Міне ол жеңімпаз. 20-шы рет ұйымдастырылған өнер сайысының ең негізгі жүлдесін Шымкенттік жас өрен еншіледі. Халықтың қошеметіне бөленген облыстық саз колледжінің түлегі Бағдат Сейітбек бас жүлдемен 200 мың теңге ақшалай сыйлыққа ие болды. Баршаңызға Алла разы болсын, үлкен рахмет. Бірінші Алла Тағаланың арқасы, екінші көктегі әкем, үйдегі анамның арқасы. Барша достарымның қолдағаны, ұстаздарым бар. Осы ән жағынан көмектескен, мына киім жағынан көмектескен, барша маған көмектескен кісілерге үлкен рахметімді айтамын. Мен толқып тұрмын, шынымды айтсам, не айтарым білмей тұрмын. Күтпедім бұндай. Жүргізушілер үшін бас жүлдені қанжығасына байлаған. Мамбатов Бақдәулет, Шымкент қаласы. Мамбатов Бақдәулет бас жүлдені келе. Арнайы ақшалай жүлде қоры 150 мың теңге. Ал жүргізушілер арасында қабілеті мен қарымын дәлелдеп, барлық тапсырманы қазақ, орыс, ағылшын тілінде мінсіз орындаған Бақдәулет Мамбатов басты жүлдені қанжығасына байлады. Бүгінгі байқауда бас жүлдені иеленіп отырмын деп қуаныштымын. Бүгінгі байқауда жаңағы қазақша сөздермен қатар ағылшын тілінде де адамдарды хабарлап отыра келді. Оған енді бүгінгі сайысқа арнайы дайындалып, ағылшынша, орысша, өзіміздің төл қазақ тіліне де дайындалып келдік. Енді бүгін Алла қолдап бас жүлдеге ие болдық. Өте қуаныштымын. 300 қатысушының арасынан оза шауып бәйге алған барлық жүлдегерлерге ақшалай сыйлық табысталды. Ал бас жүлде иегері енді республикалық халықаралық сайыстарға қатысуға жолдама алады. Ал жеңімпаз Бағдат жақын күндері өзі түлеп ұшқан саз колледжінде арнайы концерт бермек ниетте.